Германия футбол одағының президенті Вольфганг Нирспех отставкаға кетті. Оның қызметін тастап кетуіне жемқорлыққа қатысты жанжал себеп болды. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, 2006 жылы әлем біріншілігін қабылдау үшін өткен таласта германиялық одақ FIFA мүшелеріне пара берсе керек. Кейін халықаралық футбол федерациясына 6,7 миллион евро аударылған белгілі болды. Төлем үшін жауапкершілікті толықтай өз мойнына алатын меңзеген Вольфганг Нирспех бұл мәселеде өзін кінәлі санамайтынын айтты. Мен 2006 жылғы әлем біріншілігін өткізуге өтініш білдіруге дайындықтан бастап, жарыс аяқталғанға дейінгі барлық іс-шараларға қатыстым. Төлемдер жайлы да біліп келдім. Бірақ мен тағы қайталап айтамын. Олардың барлығы заң аясында аударылған.